Үйрететін шын қуанып күлуді кейде қосар жанымызға мұнар мұн. Бәрін тастап, нағыз өмір сүруді мен өлеңнен үйренетін шығармын енді. Ақын нағыз өмірді өлеңнен іздейді. Армысыз көрермен эфирде қалам құдірет хабары. Біз бүгін өлеңдері де өзіндей әдемі ақтөбелік ақын қыз Индира Кереева-ның қаламының құдіретін сөз етеміз. Тағы да мына күн шерлі, барама көкте айтайып, қар жауған әне жүршенді, көшеге шығып қайтайық. Көшеде өлең жүретін ақтөбе аңыз мекені, екеуміз ғана білетін ерекше шырлар жетеді. Сағынышымды үдетіп, сарғайған жалқы шақтарда, айтайық соны сыр етіп, сыбырлап қана аққарға. Ағылпаларда сезім бар, ғаламат сиқыр әлемі, өзіңе ғана айтатын өмірлік сөзім бар еді. Тағы да мынау күн шерлі, барады көктен айтайып, қар жауған әне, жүршенді, көшеге шығып қайтайық. Менің әкемнің сары шкабы болатын, кітап жинайтын шкабы. Кітапты ішіне сірестіріп жинап қояды, сосын сыймаған кітапты төбесінен төбеге дейін жинап қояды. Содан сол кітап бойым жеткенше сол кітапты қарайым. Үстіңгі жағында енді әдемі, сырты мұқабасы әдемі, Маркс Энгельстің сол кездің енді жақсы кітаптары жиналып тұрады, астыңғы жағында оқитын қазақ классиктерінің, әлем классикасының, сосын әлем ертегілерінің қазақша нұсқалары жиналып тұрады. Сол әкемнің сары шкабын сабақтан келгеннен кейінгі сол күнделікті шаруам сол шкаптың ішін ақтару. Қандай бүгін қандай кітап тауып алады екен. Бүгін қандай қызық. Сөйтіп жүргенде бір күні Қадыр Мырзалиевтің шығармалар өлеңдер жинағын тауып алдым. Біздер енді жалпы Қадыр Мырзалиевтің прозасын, сол кезде мектептің бағдарламасында Қадыр ақынның прозасын өтіп жаттық. Мен Қадырды ақын деп ол кезде білмейді екен. Содан Қадырдың мен прозасын оқып жүрмін, мұнда өлеңдері бар деп отырып соны оқып. Қадырдың өлеңдерін оқу арқылы өлең жазуға болады екен ғой деп. Содан енді баламын ғой. Қандай өлең жазсам екен деп ойландым. Қалам мен қағазға қызығушылық, жазуға деген талпыныс, әдебиетке әуестік оны бала күнінен ақ осынау жауапкершілікті жолдың мәңгілік иесі етуге бағыттағандай. Кішкентайындағы ақын болам деген үлкен арманына қанат бітірген де алғашқы ұстаз екен. Ол солай өлең өлкесіне келген. Ол кезде енді өлең деуге де келмейтін шығар баланың. Бірақ сол балалық талпынысымды апайым қарап күлді. Күлді де, бірақ жақсы екен, бізде мына мектепте жас қаламгерлер клубын үйірмесін ашып жатырмыз. Соған сен жазайық сені Индира деп сөйдеді. Сосын жақсы, ол кезде мен 4-ші сыныпта оқимын ба, әйтеуір бастауыш сыныпта оқимын. Содан күнде барам, үйірмен қашан ашылады. Ау, ойбай, шыдасайшы енді, мектептің шаруасы өтпей жатыр. Ертең қазан айында ашылады, бір айдан кейін келді. Бір айдан кейін тағы барам. Қашан үйірме ашылды ма, мен ақын болғым келіп бара жатыр. Ол тұра тұр әлі, бала жиналмай жатыр. Сен сияқты ешкім ақын болғысы келіп жүрген жоқ, енді бір ауылдан бір ақын шығатын шығар. Сен ақын болатын шығарсың. Содан бір айдан кейін тағы барам. Сөйтіп әйтеуір наурызда мекен сол жас қаламгерлер клубы ашылып, соған мүшелікке қабылдап, сонда мен кәдімгідей бір 12 беттік дәптердің бір бет өлеңімді алып барғанмын. Өлеңсіз біз өмір сүріп жүрдік пе?
қарыз ғанша тек өлеңмен өтілген, өлең қоя, мұна жалған тірлікке ақын дейтін әпендін әкелген. Ол өзін өзі ерте мойындаған, ақынмын деген атты бала күнінде ақ именбей айталған Индира Кереева. Ұлан газетіне, мектептердің бүкіл республикалық Ұлан газетіне мектептердің балалар хат жазады. Содан бәріміз хат жазамыз. Содан Әлия апайым айтты бір күні, сенің өлеңдеріңді жіберейік. Шықса шығады, енді шықпаса ренжімейміз ғой деп. Содан хат жазып екеуміз кәдімгідей бір Абай бөлмесі деген бөлме болатын, мектепті шағын, енді шағын ауыл ғой, Алтыарасу деген. Темірдің Шұбар ауданының ар жағында. Сол Ұлан газетіне жібердік. Енді менің жіберген өлеңім бір керемет өлең сияқты өзіме. Қазір жібердім, ертең газетке шығатын сияқты, солай күнде күтем, күнде почтаға Ұлан газетіне келдім. Ол деген ертең бір айдан кейін келеді. Бір жетіде бір рет келеді. Сөйтіп әйтеуір бір күні Индира Мұратқызы деп шығыпты. Мәссаған қуанып, үйге келіп, менің өлең, мен ақынмын. Сол күні әкем көршілердің бәрін жинап той жасады. Менің қызым ақын болды, болды. Осы мен Жазушылар одағына өтті. Соны мен Жазушылар одағына өтті деп, содан мен өзімді мықты. Сол жұлдыз ауру менде ең бірінші ауырған ауруым сол шығар. Сол кезден бастап өлеңді мен өзімнің өмірлік серігім деп түсінген кезім. Сол кәдімгі анық түсінген кезім. Өзің барда анық қой еркекенім, есер едім, бұзық ем, тентек едім. Сезім үшін, сен үшін өмірденді өлең болып өтуге серт етемін. Ол өмірді өлең болып сүріп келеді. Нәзік жүрегіне сезім үшін серт беріп, жыр дейтін жауқардың жолында өзіндік адыммен жүріп келеді. Бір өлең келіп қалған сәтте бір, бәрібір ол балаңды босанып үйде тығып ұстаған мен бірдей біреу өлсің келеді, ол өлеңді біреу оқыса екен дейді екен адам. Содан ең болмағанда интернетке салып жіберемін, интернет оқысын деп. Соны Бауыржан Бабажанұлы, Бауыржан ағай агентте оқып отырады екен. Содан бір оқиды, екі оқиды. Мынандай өлең еш жерде кездестірген жоқ, мынау кімнің өлеңі? Тексереді, ешкімде ондай өлең жоқ. Содан бір күні маған өзіме жазады. Индира, сен мынау жазып отыратын өлеңдерің кімдікі деп. Сосын өзімдікі дедім. Ойбай, қанша өлеңің бар? Бар біршама деп. Қазір маған әкеліп тастады Ақтөбе газетіне деді. Шығарда қанша өлеңің бар, бәрін алып кел деді. Барсам, Ертай ағамыз отыр. Ашықбаев, Бауыржан ағай отыр, екеуі отыр екен. Содан қане көрсетші, өлеңдерім тастап кет деді. Өлеңдерім сол жерде тастап кеттім. Кешке сағат 4-тердің шамасында тастап кеттім. Ертесіне Бауыржан аға хабарласып тұр. Ойбай, сен даптайын тұрған ақынсың ғой, сен қайда жүрсің осы уақытқа дейін? Қалықтап келем, ойымда жоқ түктеменің, өртемей мүлде жыралау, біз жерде жүріп білмеппіз, бұлт дегенің ақынның демі шығарау дейді ол. Индира өлеңдерінде сезімді сөйлетеді. Индира өлеңдерінде сезімді сөйлетеді, жансызға жан бітіреді. Табиғатпен тілдеседі, жүрек үнін жеткізеді. Оның өлеңі сонысымен өміршең. Ақындық ауылынан алшақ кеткен кездері оны өлеңге қайта келген 2010 жылы өңірде құрылған Шұғыла атты әдеби орта еді. Сол қолпаштау, сол орта, сол әдеби орта өзіңнің жаныңды түсінетін, өзіңнің дәл сен сияқты ойлайтын, өзіңнің бір жақын екінші өзің сияқты, бір жүрегіңнің әрбір сөзін ұғып тұратын ортаға түскеннен кейін шынымен шабыттанып, содан сол кезден бастап кәдімгідей мен ақын екенмін ғой деп тағы екінші мәрте мен енді толыққанды ақынмын деп өзім түсіндім. Сол кезде екінші мәрте түсінгенім. Содан бері әйтеуір 2013-те сол тағы да Бауыржан ағамыздың, Ертай ағамыздың бір қолдауымен, көрсеткен бір демеуімен «Дауыстар диалогы» деген жинағым шықты, «Жас толқын» сериясымен. Гераның өлеңі туралы ең бірінші біздің түсінетініміз нәзік сезімі, және сол өлеңінде оның өзінің өмірі бар. Өзінің кешкен өмірі, өзінің өр мінезі, қалай десем екен, жылауық поэзия деп айтуға келмейді. Қыз болса да өжеттігі, қайсарлығы сол өлеңдерінен танылып тұрады. Кейде мен айтам, сен мына өлеңді оқып отырып, сен қызсың ба, ұлсың ба деп, сондай бір-бірімізге айтатын сәттеріміз болады. Бір-бірімізді сағынамыз, сәл көрмей қалсақ, іздейміз бір-бірімізді.
енді бір бұл қыздың өзіне еркелік жарасады, тентектігі жарасады, тентектігінің өзін тектілік деп бағалайым мен. Өйткені тым еркін, өзі не қалайды, солай жүреді, өзі не ойлайды, сонысын жүзеге асырады. Дұрыс болсын, дұрыс емес болсын, мен оны дұрыс деп қабылдаймын, өйткені оның болмысы солайды. Ал енді кейбір замандастарымыз бар, осындай мінезіне еліктейтін, еліктегеме ол адамның бойына қонбайды, егер ол өз болмысы солай болмаса адамның, ол бойына қонбайды. Ал бұл Индираның болмысында сондай бір еркіндік, еркелік бар, өзіне жарасады, өлеңіне жарасады. Сондықтан шынайы қалыпта қабылдаймын мен оны. Өзің барда көңілде еш күрсінбейді, көшеде көз мұңайып тұрсын мейлі. Сеземісің, кеудемде бір құдірет, өлең болам мәңгі деп дүрсілдейді. Өлең болып өтуге серт ететін ақынның жырларынан жүрегінің үнін сезінесің, сұлу сезімге кезігесің. Индираның 20 бөлек нәзік өлеңін оқыған адам өмірде махаббаттың маңызын ұғына түседі. Өлеңін жерде емес биікте ұстағысы келетін ол кейде жырын құшақтап, ұшақта жүреді. Қиялы алысты көреді, жүрегіндегі жансырын жалғыздықпен бөліседі. Менің тақырыбым бір ішкі әлемнің жалғыздығы. Бір тәтті мұң, бәрібір менің қасымда қанша адам жүрсе де, мен топтың арасында Фариза апамыз айтпақшы, өзім жалғыз сезінеді екен. Және ол жалғыздықтан мен қашпайды екен. Қазір оны мына өзім түсініп жатырмын, қаншалықты жалғыз, керісінше мен жалғыз қалғым келіп тұрады. Өзіммен өзім, адамдардан алыс, бір ешкіммен қозғалмаса, мен ешкімді қозғалмасам, өзіммен өзім жүрсем деп, сондай осы жаңа жалғыздық менің жаныма жақын екен. Және жазылатын өлеңдердің де сол бір дені, сол жалғыз адамның ойы, бір жерде жүргендегі ойланып отырған ойы, дерті, ішкі жан дүниесі. Ол неліктен олай екенін мен әлі күнге түсіне алмадым, бірақ дегенмен менікі солай. Оның өлеңінде өктем үн, өр мінез, ерке қылық, есті сөз бар. Адам дайын кеткендей түнгі десі үнсіз бінмен, сенденді үндемеші дейтін ақын қыз үнсіздіктен үміт, тыныштықтан шабыт алады. Қарша дайынан ақ қалам құдіретін түсініп, биігінен түсірмей ақындық жолда да, журналистік жолда да айқын із салды. Жергілікті басылымда жауапты қызмет тізгінін ұстап жүрген Индираның қабілет қарымына аймақтағы қалам ұстаған аға буын өкілдері жоғары бағасын бұрынырақта беріп қойған. Индира Кереева бұл біздің ауылдың атақты жазушысы Қарлыға Кереевінің сіңлісі. Қарлыға Кереева апамызды жұрттың бәрі біледі, артында қалдырып жазып кеткен кітаптары бар. Сосын Индирамен сөйлесіп отқанда айттым мен, ал енді мына Қарлыға апаң жолын қуасың ба? Сен фамилияң Кереева, апайдың сіңлісісің жақын. Деп едім, ағай қолымыздан келген жасаймыз ғой деді. Содан бұл баланың қабілетін ескеріп, біз мүшелікке қабылдағанбыз. Индира өте кішіпейіл адам. Қарым қатынасы өзінің құрбылары мен, журналистер мен, үлкен ағалары мен өте жақсы болды. Әлде солай. Ақтөбе үзілген сыр біздің. Қалғаны сағыну, жыр, күз, мұң. Көктемі күлмейтін қалада қаңғып жүр үміті бір қыздың. Биыл ғана асқар тауы шөгіп, мұнар мұңар қалаған ақын қыз енді әкесіне еркеле алмайтынына әлі де сен алмайтындай. Аллаға шүкір, Құдайға шүкір, жақындарымның, анамның, бала шағамның, отбасымның қолдауымен бұл кезеңнен де шығамын деп ойлаймын. Сол кезде бір өлеңдер ағыны келетін шығар деп ойлаймын. Мүмкін әкеме солай ескерткіш қоятын сияқтымын. Өйткені бет әлпеті, жүріс тұрысы, сөйлеген сөзі ол кісінің қалу керек. Менің көкірегімде сайрап тұрған, мен балаларының көкірегінде сайрап тұрған, мен немерелерінің санасында да қалу керек деп ойлаймын. Сондықтан осындай бір ескерткіш қалдыруым керек, ол менің міндетім. Бірақ дәл қазір емес. Қазір ол мен тартып кетеді тұңғиыққа.
Ақынның сезіммен сырға, махаббат пен мұңға толы өлеңдері оқырманын селтеткізбей қоймайды. Ол бір өлеңінде былай дейді. Жыр боп сенің жанарыңда түнегем, жырмен сенің өміріңе гүлегем. Ақын емес, жай ғана бір адам боп, жазайықшы бір өлең, оқиықшы бір өлең. Әй, әттең, ана бақтардай, өзгеріп кеткен түріңі, қарашы жерде жатқандай, көктемнің титтей жүрегі, сағыныш билеп бұл әлем, жоғалтпасыншы жер сәнін, теректе әлі тұрар ең, тағдырға егер келсәлің. Өмірге өкпе сақтаргым, тамырым неге жатсынды, табанға тағы тапталдың, оқылмай қалған хатсынды. Бәрі де бәрі арманда, күбірлеп іштей дұғасын, жалғыздығыңды жалғанда, күз келген кезде ұғасың. Әй, әттең, ана бақтардай, өзгеріп кеткен түріңі, қарашы, жерде жатқандай, көктемнің титтей жүрегі. Көгіндегі көктемді жоқтасатын, жапырақсыз қайыңның жүзі қайғы, көлеңкелі көңілді дөп басатын, күзін айды, бәрі бір күзін айды. Ақын қыздың өлеңдері де көлеңкелі көңілдің күйін дөп басатын күз сияқты. Сағыныштың сары гүлін кеудесіне тағып алған әдемі қыз сияқты. Жаныңа жауһар жыр ұсына отырып, сезім бағына жетелейтін Индира Керееваның қаламының құдіреті де осында болса керекті.